Алматыда 55-те 71 әскери бөлімнің ұлттық ұлан сарбаздары қызметіне кірісті. Елдің әр өңірінен келген 250 жауынгер мегаполистегі қоғамдық тәртіпті қадағалауға міндетті. Қала тыныштығы азаматтардың тәртібін бақылау оларға жүктелген қызмет. Жауынгерлік борышты өтеу жеңіспен бірдей, ал тәртіпті қадағалау отан алдындағы қызметін өтеуге келген ұлттық ұлан сарбаздарының міндеті. Жауапты қызметті әскерилер салтанатты түрде жүктеді, ал сарбаздар қоғамдық тәртіпті қадағалаймыз деп анық қабылдады. Сала ардагерлері мен бөлім командирлері жастарға сенім білдіріп, істеріне сәттілік тіледі. Желаем им при выполнении служебных боевых задач мужества, героизма. Сарбаздарымызға қызметтік жұмысын ерлікпен, батырлықпен өтеуін тілейміз. Сонымен қатар әскери құрылымда абыройлы еңбек етерлеріне сенеміз. Отанды қорғау борыштар екен жақсы білет, сондықтан оларға қажымас қайрат, шыдам тілейміз. 55-те 71 әскери бөлімнің қызметкерлері айтуынша, жас сарбаздар жоғары деңгейде дайындықтан өткен. Олар әуелі теориялық білім алып, тәлімгерден тәжірибе жинап, сынақ тапсырған. Қызметке кірісуге дайын екеніне көз жеткесін ғана жауаптылар қоғамдық орындағы тыныштықты қадағалауға жіберіп отыр. Бүгінгі жауынгер қызметтің алғашқы бірінші күні, соған сәйкес жеке орам толықтай мораль психологиялық толықтай жарамды және қызмет атқаруға толықтай сенімділік білдіріп отыр. Соған орай біздің қызметіміз ұлттық ұлан бас қолбасшының міндетін ұранына сәйкес жауынгерлік қызмет басты міндетімізге сәйкес қызметімізді атқарып отырмыз. Еске салайық, 55-те 71 әскери бөлімі 1998 жылы 4-ші желтоқсанда құрылған. Аталған әскери бөлімше мегаполистегі 8 ауданның тыныштығын көзетеді. Аружан Мұратқызы, ұлттық ұланның 55-те 71 әскери бөлімі баспасөз қызметінің көмегімен.